Боташка. Красотка. Тоқта, мен 0,5-тен түсірейінші. О, 0,5 басылмай қалды. О, а, басылды. Шерхан бар. Сәлем, оқырман! Шерхан мен Бота қайта қосылып, бір бірінің қастарынан шықпайды. Қос ғашықтай екеуі бірге Хуршеттің туған күніне келді. Махаббат қайта жаңа леппен жанданды. Жас жұбайларға бақыт тілеп қояйық. Қайта қосылып, жаңа жанұя болсын. Бота көмектесіп жатыр бізге. Хозяйственный екен ғой, оказывается, Бота деген. Бәрі ақсаусақ деп ойлайды ғой Ботаны. Хуршет туған күні болып, қайта бұрынғы қатысушылар жиналып қалғаны бар. Ал енді Бота мен Шерханның таныстығы қаншаға дейін жетеді екен? Қанша дегенмен де, екеуінде қырсықтық бар басым. Бірақ Бота айырылысқанда ешқандай жаман сөз айтқан емес. Шерханның тарапынан да жаман сөз естімедік. Көрермендер тек бақыт тілеп жатыр. Міне деп бәріміз Хуршет бауырымның туған күніне қатыстық, жолдастары. Енді келетіндер бар, әлі келмейтіндер бар. Алла қаласа, максимально сторис салуға тырысамын.